Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі біздің жаратылыстану сабағымыз басталды. Ең алдымен сабағымызды бастамас бұрын бір-бірімізге жақсы көңіл күй сыйлаймыз. Барлығымыз орнымыздан тұрайық. Жақсы, қазір сіздерге тақтада көріп тұрғандарыңызда шеңберді айналдырамын. Қандай тапсырма түседі, соны орындайық бірге. Бірінші, жанымыздағы көзімізді құшақтаймыз. Жақсы, бол деп тұрғанды келесі. Ал енді жанымыздағы көзімен амандасамыз балалар. Қане? Өте жақсы. Жақсы, орнымызға тұра қаламыз. Енді келесі тағы бір айналдырамыз. Енді балалар жанымыздағы көршімізге жақсы көңіл сыйлайтындай тілек айтамыз. Жақсы, жарайсыңдар балалар. Орнымызға жүзіп тұрамыз. Жақсы. Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын бір-бірімізге жақсы көңіл күй сыйладық деп ойлаймын, иә балалар? Жақсы, орнымызға кәдімгісі отыра қаламыз. Оқушы ережесіне сай отырыңыздар, енді сабағымызды бастаймыз. Балалар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы тәжірибе деген не? Яғни балалар, бүгінгі сабақта біз сіздерге тәжірибе қалай жасайды, тәжірибені кім жасайды? Яғни сіздер сол тақырып бойынша танысасыздар. Енді балалар, тақтаға барлығымыз назар аударамыз. Тәжірибе жасауды, яғни біз қоғамдық ортада кез келген құбылыстарды бақылап қана қоймаймыз, оған біз тәжірибе жасап көреміз. Тәжірибені балалар негізінен ғалым жасайды, зерттеушілер жасайды. Олар арнайы зертханаға барып, кез келген құбылысты зерттеп, бақылап көреді. Керек болған жағдайда ол өзінің зерттеуін бірнеше рет қайталап көреді екен. Ал енді балалар, біз зерттеу жұмысын бастамас бұрын оған кезеңдер қойып аламыз, иә? Бірнеше кезеңнен тұрады зерттеу жұмыстары. Енді бүгінгі сабақ бойынша біз сіздермен зерттеу жұмыстарын жасап көреміз. Алдымен зерттеу жұмысының кезеңдерімен танысып өтейік. Бірінші біз балалар зерттеу жұмысын бастамас бұрын мақсат қойып аламыз. Әрі қарай нысанды анықтаймыз, кезеңдерді анықтап аламыз және зерттеу жұмысын жасайтын мерзімдерді белгілейміз. Нәтижені тіркеп жазып алып отырамыз және ең соңында қорытынды жұмыстарын жасаймыз. Түсінікті ме балалар? Балалар, бүгін біз сіздермен зерттеу жұмыстарын екі топқа бөлу арқылы жасайтын боламыз. Бірінші топтың тапсырмасы лимонның суға бататынын немесе батпайтынын анықтауымыз қажет. Екінші топқа судың еріткіштік қасиетін анықтау қажет. Қандай заттар суда еритінін анықтап білесіздер. Жақсы ма балалар? Жақсы. Ал зерттеу жұмыстарын бастай беріңіздер балалар. Енді қарасаңыздар балалар, бұл жерде бізде лимонның сырты ашылған, екіншісінде сырты ашылмаған, иә? Ал қарасаңыздар, лимонның сырты, яғни қабығы ашылмаған бөлігінде ол судың бетінде қалқып жүр. Себебі лимонның сыртқы қабығында ауа көпіршіктері болғандықтан балалар, ол суға батпайды екен. Ал енді қарасаңыздар, лимонның сыртын қабығын алып тастадық, ол суға батып кетті. Ал енді екінші топтың тәжірибесі бойынша бізге керекті құрал-жабдықтар қант пен тұзды алдық балалар. Енді қант бірінші тұзды алып араластыра ғой суға. Тағы да салсам болады. Жақсы. Енді жақсылап араластыра ғой. Жақсы, енді не байқап жатырмыз? Араластырып жатырмыз, иә? Біздің жаңағы салған тұздарымыз біртіндеп азайып жатыр. Не себептен азайып жатыр деп ойлайсыздар? Себебі суда өрт кетеді.
яғни тұзымыз суда еріп кетіп жатыр, иә? Жақсы. Енді келесі Нұрислам, сіз қантты алып, суға сала қойыңыз. Жақсы. Ал Нұрислам, сіз не байқадыңыз? Қантымыз қайда кетті? Араластыра бер, жақсылап араластыра бер. Иә, қантымыз азайып жатыр, иә? Көрінбей жатыр. Ал қантымыз қайда кетті деп ойлайсыз? Қантымыз еріп кетті. Иә, балалар. Яғни тұз да, қант да бізде суда не істейді екен? Еріп кетеді екен. Демек, оның еритін қасиеті бар екен, иә? Өте жақсы, балалар. Балалар, қазір алдарыңызда тұрған жаттығуларды орындауды бастаңыздар.